Бәріне сәлем. Учимся делать все каналына қош келдіңіздер. Осы жолы біз шеберлікте осындай әдемі жүзік жасайтын боламыз. Неке осылай, толығымен осылай жүзігіміз. Жүзіке бізде комплектте осындай білезік және сырға бар. Олар кейінірақ шығады болашақта. Ал қазір біз осындай керемет жүзік жасайтын боламыз. Жүзікке қажет құралдар ол маржандар, 10-ші нөмірлі, және де қырлы моншақ 4 мм-лік, және де леска шамамен менде 50-60 сантиметрлік леска кетеді. Ал сіздерде саусақтарыңыздың өлшеміне сай болу қажет. Сол себепті неғұрлым көбірек алсаңыздар лесканы, соғұрлым жақсы жеткілікті болады. Лескамызға 4 қырлы моншақ өткізіп аламыз. 4 данасын. Содан кейін түйін жасаймыз. Мінекей 4 дана. Түйіндеп болған соң, бір қырлы моншағымыз арқылы өтеміз. Биконус деп аталады орыс тілінде, қазақ тілінде қырлы моншақ. Содан соң, біздің керек емес бастапқы лескамызды қырқып тастаймыз. Себебі ол бізге қажет емес. Енді осы жерде біз бір дана маржан аламыз. Сосын келесі қырлы моншақ арқылы өтеміз. Қайтадан бір дана маржан аламыз. Келесі қырлы моншақтан өтеміз. Бір дана маржан. Келесі моншақтан өтеміз. Тағы бір дана маржан, келесі қырлы моншақ арқылы және маржанымыз арқылы өтеміз. Сонымен бізде мінекей осында қиық пайда болды, немесе 4 бұрыш. Енді 8 дана маржан аламыз. Содан соң мінекені жерде біздің лескамыз шықты, сол лескамыз жаққа қарай өтуіміз қажет. Сонан соң 2 маржан арқылы өтеміз. Енді осы жерде біз 1 маржан аламыз. Келесі 2 дана маржан арқылы өтеміз. Тағы да 1 дана маржан аламыз. Келесі 2 дана маржаннан өтеміз. Осы айналымның соңында тағы бір маржан аламыз. Енді осы жолы біз толығымен 9 дана маржаннан өтеміз керек. Мінекей осы айналым осылайша бітті. Енді тағы да 4 дана қырлы моншақтан алуымыз қажет. Сосын алдыңғыдай мінекей лескамыз мына жерден шықты, біз сол лескамыз жаққа қарай өтуіміз қажет. Сосын бір қырлы моншақ арқылы өту қажет. Енді тура алдыңғыдай қайталаймыз. Бір дана маржан аламыз. Одан кейін біздің қырлы моншақ арқылы өтеміз. Қайтадан бір дана маржан аламыз.
қырлымашақ арқылы өтеміз. Осы айналымның соңында бір дана маржан алып, қырлымашақ, және де маржан, қайтадан қырлымашақ, маржан солай өтіп шығып, біздің жоғарғы маржан арқылы шығуымыз қажет. Мінекей, енді тағы да 8 дана маржан алуымыз қажет. Одан кейін біздің лескімі жаққа қарай өтеміз. Тура алдыңыдай бәрлігі қайталануда. Содан соң 2 маржан арқылы өтеміз. Сосын 1 маржан аламыз. Одан кейін 2 дана маржан арқылы өтеміз. Тағы да 1 маржан аламыз. 2 дана маржан арқылы өтеміз. Тағы да 1 маржан аламыз. Енді осы жолы 9 дана маржаннан өтеміз. Енді тура осылай, әрі қарай, енді қырлы моншақты аламыз. Сосын бар қайтадан маржандармен әрі қарай тоқимыз. Өзімізге керек размерді осылайына шығарып аламыз. Мінекей, осында ұзындық шықты менің саусағымның өлшемі. Шамамен міне осылай болу қажет. Енді осы жерде біз екі жақты қосу үшін мен 4 дана маржан аламын. Неге 4 дана маржан алдым? Тікесінен былайынан мені екі жақты былай ұстаймыз. 4 дана маржан алғаннан кейін мінеке на жақтан лескіміз шықтыр, қарама-қарсы бетке өтеміз. Содан соң қайтадан 4 маржан аламыз. 4 дана маржан алғаннан кейін қарама-қарсы беттегі алдыңғы біздің маржаннан өтеміз. Мінеке осы жерде енді 2 дана маржаннан өтуім қажет. Сосын, 1 дана маржан аламын. Келесі, 5 дана маржана өтемін. Біртіндеп, мінеке 3-өнен өттім, тағы 2 дана маржаннан өттім. Кейінде 1 маржан алып, әрі қарай өтеміз. 2 дана, кейінде 3-ші дана маржаннан өтем. Міне тура алдыңғыда мынандай қиық шықты. Енді өздеріңізге ыңғайлы жерде түйін жасасаңыздар болады. Себебі біз жүзігімізді жасап біттік осы жерде. Осы каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Каналдың астына өздеріңіздің пікірлеріңізді жазсаңыздар болады осындай әдемі бұйымдарға. Осындай әдемі бұйымдарға деген ойларыңызды, пікірлеріңізді жаза өтіңіздер. Сіздерден күтем. Және осындай керемет шеберліктерді өздеріңіздің достарыңызға да айтып жеткізсеңіздер болады. Осы каналдың ссылкасын жіберсеңіздер де болады өздеріңізге ұнаған бұйымдардың. Мінекей осылай біздің жүзігіміз дайын болды. Мінекей қолда осылай тұрады, өздеріңізге қалай ыңғайлы, қай қиықты қойғыларыңыз келеді. Мінекей осыған комплекті, осында комплекті жүзік, сырға, білезікті өздеріңіз жасап шықсаңыздар болады. Сырға мен білезікті осы шеберлігі дайын болған кезде, каналға шыққан кезде мен сіздерге астына
описание деген жерге ссылкаларын қалдырып кетемін. Кейін өздеріңіз осында қылып жасалсаңыздар болады. Сонымен бізде осында керемет шеберлік болды. Келесі шеберлікте кездескенше, сау болыңыздар.